Бұқар Жырау ауданының көп балалы аналары баспаналы болды. Елорда күні қарсаңда 8 отбасы қоныс тойын тойламақ. Ботағара кенті, Сартөбе, Ростовка, Доске және Ғабиден Мұстафин елді мекендеріндегі алтын құрсақты аналарға аудан әкімшілігі баспана кілтін салтанатты түрде табыстады. Бүгін 8 отбасы үшін көптен күткен ұлы той десе болады. Бұқар Жырау ауданына қарасты елді мекендерде баспана кезегінде тұрған бірқатар отбасы баспаналы болып қоныс тойларын тойлауда. Баспаналы болған көп балалы ананың бірі Жанерке, 7 баланың анасы 13 жылдан бері үй кезегінде тұрған. Баян өлгей жеріне қоныс аударған қандасымыз енді баспана мәселесі толық шешілгенін айтып қуанышымен бөлісуде. Кілтті әкеп қолымызға табыстатып жатқан бағдарлама арқылы беріп жатқан елбасына көптен көп рахмет, алғысымыз шексіз. Біз ұқсап осы 7 балам бар міне. Осы көп жеті баламның жаңағы қуанышына бәріміздің төбеміз көкке жеткенде ерекше тіпті айтарға сөзім жоқ қуаныштан. Бұл жолы кезекте тұрған әлеуметтік тұрғыдан аз қамтылған көп балалы отбасыларға басымдық беріліп отыр. Мемлекет тарапынан қолдау көрсетіліп, бүгінде 11 тұрғын үй сатылып алынды. Алдағы уақытта тағы да 10 баспана мұқтаж жандардың игілігіне берілмек. Бүгін аудан басшылығы үй кезегінде тұрған 8 көп балалы анаға баспана кілтін салтанатты түрде табыстады. Олар Доски, Ростовка, Ботақара, Сартөбе, Ғабиден Мұстафин сынды елді мекендердің тұрғындары. Мереке қарсаңында елбасының тапсырмасымен, президенттің тапсырмасымен көп балалы аналарға үй табыс етіп отырмыз. Көп балалы аналар бізде кезекте жеке кезекке шығып, жеке кезекпен есептеніп, қазір осы бағдарламамен жылда-жылда үй алатын болады. Бүгінде Бұқар Жырау ауданына қарасты әр елді мекенде баспана кезегінде тұрған көп балалы отбасылар, әлеуметтік аз қамтылған топтағы отбасылар бар. Оның ішінде Ботақара кентінде 26 көп балалы отбасы баспана кезегін күтуде. Жергілікті билік бұл мәселе кезең-кезеңмен жүзеге асады дейді. Жыл соңына дейін екі қабаттан тұратын 32 пәтердің құрылысы аяқталмақ. Жоспар бойынша қазан айында аталған топтағы жандарға да пәтер кілттері табысталмақ. Азамат Серкан, Берік Қошанов, Николай Шевелев, 5-ші арна.